Қазақ тілі 4-ші сынып, 25-ші сабақ. Қайырлы күн оқушылар, бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы сөз тіркесі. Осы сабақта қол жеткізетін оқу мақсаттары каллиграфиялық нормаларды сақтау және жазу техникасын жетілдіру. Ендеше өткен сабақтағы сөз тіркесі туралы білімдеріңізді еске түсіре отырып, тапсырмаларды орындайтын боламыз. Кәне, бәріміз бірге орындайық. 48-ші тапсырма, сөз бен сөз тіркесін салыстырып көр. Олар бір-бірімен қалай ажыратылатынын айт. Үй, кеңей, бару, жайлауға бару, өшіргіш, өшіргішпен өшіру, пәтер, екінші пәтер. Бәрекелді балалар, тапсырманы мұқият орындады деп ойлаймын. Олай болса, 49-ші тапсырма. Әр қатарды өзіңе ұқсас сөз тіркестермен толықтырып жаз. Мектептің ауласы терең көл, екі ешкі, ақыл айт, тез оқу. Балалар, сөз тіркестерінің екінші сыңары қайсы саптарынан жасалған? Тамаша балалар. Олай болса, келесі тапсырмаға көшеміз. 52-ші тапсырма. Жұмбақтардан сөз тіркестерін тауып, кестеге орналастыр. Кішкене ат пен үлкен ат бір қазыққа байлаулы. Айналса да мың қабат, тілемейді айдауды. Ол не? Бір атылы мы желмен ойнайды, қызыл морны жерге бойлайды. Балалар, шешуін табамыз. Кәне балалар, кестеге қараймыз. Сын есімен зат есім, сан есіммен зат есім, зат есіммен етістік. Сөз тіркестерін тауып, кестеге орналастырайық. Тамаша, жарайсындар балалар. Сөз тіркестерін кестеге дұрыс орналастырдыңыздар. Балалар, менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.